Хабарымызды Бағыт-бағам Айдар жалғастырады. Арна қосылы болсын. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Елімізде бірқатар азық-түлік түрлері арзандады. Ұлттық статистика бюросының дерегінше 40 қабат пен қарақұмық жармасының бағасы айтарлықтай төмендеген. Сонымен қатар картоп пен сәбіз бағасы да тиімді бола түскен. Мәселен, 40 қабаттың баға индексі бір жыл бұрынғы деңгеймен салыстырғанда 52.6% арзандаса, сәбіз бағасы былтырғы деңгейінен 76.5%-на тең. Сол сияқты картоп пен қарақұмық бағасы да шамамен 16-17% арзандағаны анықталып отыр. Одан бөлек кей азық түрі бойынша да жыл басынан бері бағаның түскені байқалады. Әсіресе биылдыққа қарақұмық жармасы ерекше арзандаған. Одан бөлек қант, күнбағыс майы, тауық еті мен ұн бағасы да төмендей бастаған. Ғылымға салынған инвестиция ұлғайды. Биылғы бастапқы 3 айда оның көлемі 26 миллиард теңгеге жеткен. Бұл былтырғыға қарағанда 3.4 есе көп. Ал нақты қаржылай өсім 225.9% шамасында. Инвестицияның басым бөлігі 16.8 миллиард теңгесі Маңғыстау облысына тиген. Бұл бүкіл елдегі ғылым инвестициясының 65.2% құрайды. Облыстың ғылым саласына құйылған қаражат былтырғы көрсеткіштен 75 еседен де асып түсіпті. Одан соң Алматы қаласының үлесі 3.4 миллиард теңге, үшінші орында Астанаға 1.2 миллиард теңге келген. Осы үздік үштіктегі инвестицияның жалпы көлемінің 83.3% алып отыр. Елімізде темекі бағасы қымбаттайды. Қаржы министрінің осыған қатысты бұйрығының жобасы ашық талқыға шығарылды. Жоба бойынша фильтрлі, фильтрсіз шылым, папирос, сигарила және қыздырылатын темекі бұйымдарының бағасы өседі. Ол 1 шілдеден бастап 31 желтоқсанды қоса алғанға дейін кемі 710 теңге болып белгіленбек. Ал 2024 жылдан бастап ең төменгі баға 770 теңге мөлшерінде болады. Оның себебі 2023-2024 жылдары акциз мөлшерлемесі 14% ұлғайтылды. Импортталатын шикізат пен материалдар құны орта есеппен 20% өсті. Одан бөлек темекі өнімдерінің шикізаты мен оның құрамдас бөліктерін жеткізу едәуір күрделенді. Оған инфляция да үлес қосуда. Әлемдік мұнай бағасы өткен аптадағы минимумнан кейін қайта көтеріле бастады. Мұндай төмен бағалар 2021 жылдың басында болған еді. Өткен аптада қара алтынның арзандауына сарапшылар Қытай мен ақыштағы жағдайлардың әсер еткенін айтқан болатын. Атап айтқанда, Қытай экономикасының қалпына келуі баяу жүрді. Ал ақышта банк секторындағы мәселелердің салдарынан рецессияға ұшырау қаупі туындады. Экономистердің айтуынша, әлемдік мұнай нарығында қалыптасқан жағдайға қарамастан ел экономикасы тұрақты дамуда. Оның үстіне экспортта да әзірге еш қиыншылық байқалмайды. Шетелдік инвесторларға бергеніміз үшін мұнайдың көп бөлігін, 75%-ын шетелдік инвесторлар қазып шығарады. Соның ішінде Ресейдің де инвесторлары бар. Каспий құбыр консорциумы дейміз ғой. Ода да Ресейдің бір 28%-дық үлесі бар. Сондықтан олар өздерінің табысы үшін сол Новороссийскіге баратын құбырды сетеді. Елімізде алаяқтыққа қатысты қылмыстар саны күрт өсті. Биылғы 1 тоқсанда бұған қатысты 10.000-нан астам құқық бұзушылық тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1.8% артық. Ал оның жартысына жуығы интернет алаяқтық болып отыр. 3 айда осындай 4700 жағдай анықталған. Алаяқтық бабы бойынша әрбір 5-ші қылмысты құқық бұзушылықтың екеуі Астана мен Алматыда тіркеліпті. Сондай-ақ Қарағанды, Алматы облыстары мен Шымкентте де көрсеткіш жоғары. Ал 3 айдағы залал мөлшері өте қомақты, 79.6 миллиард теңгеге жеткен. Салыстыру үшін айтсақ, былтыр 1 жылдық залал көлемі 110.8 миллиард теңгені құраған еді. Еуроаймақта қымбатшылық деңгейі әлі де жоғары, инфляциялық қысым сақталуда. Ол ақыр соңында қайта бағаның өсуіне алып келуі мүмкін. Еуропалық орталық банк президенті Кристин Лагардтың айтуынша, әсіресе қысым қызмет көрсету секторында қатты байқалады. Оған тағы еуроаймақтағы жалақының өсуі де сеп болып отыр. Сондай-ақ пандемия кезіндегі экономиканы ынталандырудың түрлі мемлекеттік шаралары да инфляцияны ушықтырып жатқанын айтады. Сондықтан ол мұндай қадамдарды қысқартуға шақырды. Айта кетейік, Еуропалық орталық банк 4 мамырда негізгі пайыздық мөлшерлемені 25 базистік тармаққа көтерген болатын. Сарапшылар мұны инфляцияны тежеу үшін жасалған шара деп түсіндірді. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.